Бүгін біз 78-ші мектеп гимназияда қалалық семинарда болдық. Бірнеше мектептер өздерінің іс тәжірибесілерімен бөлісті. Соның ішінде Абзал Амантайұлы басқаратын Қонаев атындағы мектептен мұғалімдеріміз жас мамандармен жұмыс жобасын ұсынды. Біздер тыңдай отырып мектепте жас мамандарменен тәлімгерлердің жұмысының заманға сәйкес жаңаша бағытта, шығармашылық бағытта ізденіспенен өтіп жатқандығының куәсі болдық. Теориялық материалмен бірге практикалық жұмыстар орындалды. Біздің қойған сұрақтарымызға ұйымдастырушы ұстаздарымыз керемет жақсы толыққанды жауаптар берді. Сонымен қатар мектептен келген жас мамандардың жанып тұрған жігерлі жастар екендігін көрдік. Олар өздеріне бекітілген тәлімгерлік жұмыстан бір жылдың ішінде толығу өсуді байқатты және ризашылық сезімінен барлығының бірге қосыла орындаған әдемі әндері олардың аға буын ұрпаққа деген ықыластарыменен шын ниет алғыстарын білдірді. Сондықтан әр уақытта Қонаев атындағы мектептің ұжымына, олардың педагог кадрларына, сонымен қатар бүгінгі семинарда тәжірибені бөліскен жауапты мұғалімдерге құрметпен қарап, ризашылығымызды білдіреміз. Біз биік белестерді бағындырады деген толық сенімдеміз. Рахмет!